Короче, біз деген бүгін бәріміз үйде жиналдық, мен үйімде. Біздің қасымызда бүгін Чина бар. Және де Эльдар бар. Не жағдай болғанда мен магазинге нанға кетіп бара жатқанмын. Короче, тағы да менің інім Руслан бар. Біз деген бүгін 2 жыл бұрындық видеоны қайталайын деп тұрмыз. Сенің мына футболканың түсі бар ғой, ақ. Сен 24 сағат бойы сондай түсті тамақ жеуің керек боласың. Короче, үстіміздегі футболканың цветімен тамақ жейтін боламыз. Бұндай фиолетовый емес, ана фиолетовыйыңды киіп алсай. Артында фиолетовый. Жарайды. Сен, короче, мынандай только фиолетовый емес, сен қоңыр да жей аласың ғой, примерно қарасай. Ой, фиолетовый, блядь, қоңыр. Темекі шеге аламын ғой. Темекі тұратын. Короче, қазір біз деген торговый центрге барамыз деп тұрмыз, өйткені уже тамақ жейтін уақыт келіп қалды, біздің қарнымыз ашып жатыр. Сен қарның ашып жатыр ма, Эльдар? Тойып тұр, тойып тұр. Видео басталмай тұрып подписаться етіңдер, лайк та басыңдар, подписаться етіңдер. Сосын біздің мен Инстаграм скоро гиф болады. Я достар, мен мопедімді разыграть етемін, гиф жасап, және де Эльдардың да Инстаграмына подписаться етіңдер. Армандар орындалады, жігіттер. Ассалаумағалейкум. Бізбен бірге және де Руслан бар бүгін. Біз қандай видео түсіреміз, Руслан? Біздің түріміз насколько процентов ұқсайды екен, комментарийге жазып кетіңдер. Беш мен киіп көрейінші. Бұл мен көп зат жеймін, жасыл лай жеймін. Көп нәрсе аламын, Доритос аламын. Иә, пресса болып жүрсің, қарасаң. Не ол пресса деген? Любой жерлерге келетін сондай адамдар бар ма? Журналистер жүреді. Журналистер, иә, телевидениеда істейтін адамдар сондай. Магнумға кіріп бара кіре берсең бола ма іштеріне? Әрине. Русландікі, короче, мынандай бежевый цвет, бежевый цветпен, иә, өте қиын болады деп ойлаймын, тамақталу негізі. 24 сағат бойы осындай түстермен питаться етеміз, біздің весіміз қалай өзгереді екен деп қойып кеттік. Қазір ақ футболкамен мынау қалай жарысады екенін көретін боламыз. Алдын жаппай қойсай. Сен киіп алсай, Чина. Кимеймін мен. Сен киіп алсай, Эльдар. О. Антикор Эльдар деп күтті. Тамақ жейміз. Короче, кеше Руслан маған кроссовкимді жуып беремін деген ғой. Сосын кроссовки жусаң, джинсы алып беремін деген ғой Русланға. Мен жуып берсем маған алып бересің ба? Мынау прям аппақ болып кете ма? Сен жусаң? Конечно, білемін ғой. И, короче, мына кроссовкимнің менің мынандай кірлері кетпей қалыпты. Бірақ сонда да бүгін Русланға джинсы алып беретін боламыз. Джинсы емес, примерно шорты алып беру керек сияқты. Бірақ менде мынандай кроссовки бар. Блейзер. Мынау менің папамның газелі. Ох, бля, қышты. Ебать. Қазір примерно өзіңнің түсіңе фиолетовый қандай тамақ жеймін деп ойлап тұрсың, Чина? Лин ішемін мен. Осындай. Және де Milky Way бар ғой. Сен қарның ашып тұр ма негізі? Ох, бля. Короче, қазір біз деген магазинге кіргенбіз. Аяқтан мен түсіме сай жалпы ыстық болып тұр күн деген, сол үшін қазір бір нәрсе аламыз. Сен мороженое көрейін мен. Мал кетіп тұр ғой примерно. Иә. Бірақ та ақ бар мынау. Жей алмайсың. Сенікі чисто, короче, фиолетовый болды. Қатыгез болып тұр ғой ана өмір. Мен мысалы жей аламын да, бірақ та. Ал магазинде ешкім жоқ, Америка болып тұр ғой, иә. Монстр. Монстр болып тұр ғой. Монстрдан алу керек болып тұр ғой, примерно, без сахара. Видео түсіріп алсақ бола ма магазинінде, брат? Мынаны қарасай, мынандай тұр ғой. Ұнамайды мына дәм. Балтика, тройка деген қуып кетсек. Бола ма? Болады ғой. Ей, ол хуйня, ол хуйня. И сен мынаны ішіп жүрсің ба? Жоқ. Ішпеді ма, Руслан? Ішті. Ішті ма? Мынаның цветі енді ұқсай ма білмеймін, аппақ емес шығар. Ұқсайды. Ұқсай ма? Сен уже жеңілейін деп жатсың ба, Эльдар, мынаны ішіп? Шортсың ба не? Шорт. Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi. Бұрында білесің ба, видеода сөйтіп біреу видеоның соңында ішіп қойып еді ғой көйлер. Всегда жаздың контенті, кайф қой. Мына қараңдар. О, топ-топ аппақ екен ғой, ебать. Білесіңдер ме, мен аппақ не іше аламын тағы да. Айран десең, қымыз. Бесконечный запас белка бар ғой. Қазір ғана видеоны өшіріп едім, Чин аны берші көрейінші деді маған, короче. Бірақ мен айттым, жоқ. Айтпадым. Айттың да, ой. Айтпадым. Қазір ғана айтты, сен де. Мысалы айтшы. Айтпадым. Мен айттым, тұрып ойнаймыз. Ешқандай алдау жоқ. Чина, сен сондай өтірік түсіріп жүрсің ба видеолардың бәрін? Сен сондай сұрайын бір жолата. Бәрі пландағанбыз ең басынан. Елдар екеуміз ойнатайық деп осы жобаны қуып кеттік. Дейді? Өтірік тупить етеді осылай Елдар. Иә, Алиш қой бәрінен, Алиш. Алиш. В общем, трушный видео болады. Чина! А, түсі сондай екен. Иә, біз автобуспен жүреміз. Қайда келдік біз, Елдар? Артқа келдік, жігіттер, осы жерден шықпайтын болдық қой біз тегі. Білмеймін, аралаймыз, Русланға машина бірдеңе алып жатамыз. Қазір осы жерден негізі тамақ аламыз. Сосын алдындағы охранник жүруі мүмкін ғой мына жерде қазір. Біздің видеоны көрген. Жақсы жігіт екен. Арты атыс болып кетпесе болды енді. Жақсы жігіт екен. Көреміз, иә. Иә, жақсы жігіт болмайтын сияқты андай. Бізді ұрмашы, көрсең, пожалуйста. Біз өзіміздің целімізді орындау үшін супермаркетке келдік, Магнумға. Осы жерден бір заттар аламыз тамақ жеуге. Содан кейін, короче, Русланға джинсы алып беру керек болып тұр қазір. Мынау менікі деп қалай доказать етемін қазір кірген кезде? Да, немене ебанутый ма? Сен ауыз керек емес. Короче, қазір өзіме аппақ заттан не алатынымды біліп тұрған жоқпын. Мынаны алсай. Ленордан ба? Ленордан, бір екі Ленор ұрсаң жестко кетеді. Так, примерно бізге жейтін заттан не бар? Мороженое есіме түсіп тұр аппақ. Немесе мынандай. Сен бүгінгі видеода Вискасқа көп реклама жасап қойған сияқтысың ғой. Дайректке шығыңдар, Вискас. Кассада кездесеміз, бауырым. Реклама жасаймыз. Шығара ғой. Нихуя, сырты қара болу керек. Ой, сен. Ештеңе жоқ қой мына жақта. Қара шоколад тұр ғой міне. Қажы бақтарға сәлем. Онда не алдым? И қазір қара сок іздеп жүрмін. Міне қара соктардың бәрі мына жақта. Міне, жетеді ғой. Маған бір кола ма керек еді. Арықтарға кетіп қалдым ғой бір. Так. О, сырты да қарай, тут не мына бола ма екен, санала ма екен? Потому что іші қара ғой. Просто сырты қап-қара ештеңе жоқ мына жақта іші. Маған сырты да, іші де қара болу керек болса да. Ебать. Мен негізі мороженое алар едім, бірақ мороженое жақсы көрмеймін. Так что бір сольдан алсам ба деп тұрмын өзім енді. Короче, енді бүгін өте көп жаман заттар жейтін сияқтымын. Бір-біріне қатты комбинировать етпейтін заттар жейтін сияқтымын. Так что мынандай фламинго бір салфеткасынан алайын деп тұрмын, чтобы ішім ауырып кеткен кезде барып туалетке баратындай. Сосын бір ферридан алып алсам ба деп тұрмын негізі. Жоқ, ана жақта Чина кетіп бара жатыр. Короче, келатып тауып ала саласың ғой нан. Нанды да тауып ала саласың, бірақ ұнамайды маған бұл. Мына жерде енді нан алу керек болып тұр ғой маған. Жоқ, нан алу керек болып тұр ғой маған. Жоқ, нан алу керек болып тұр ғой маған. Жоқ, жоқ, маған нан алу керек болып тұр ғой, жігіттер. Алмай қою керек қой нан, короче. Мен өзіме пока бір альбени алдым. Пока білмеймін не алатынымды. Бәрі разноцветный, көк, жасыл, сары, фиолетовый чинаға арналған мынау. Тағы не бар? Бірдеңе тауып көрейін, сол кезде қосыламын. Короче, мына кофені алдым мен. Керек болады бұл. Короче, мен мынаны жегім келіп тұр да, бірақ мен светіме болмайды. Сука. Пока 3 зат алдым. Ертең Якобс көріп тұрмын, бірақ оны қайтып ішемін білмеймін. Бірдеңе қылып ала салайық. Ой, заебал, бәрге қоямын. Сіздерге берер сыйлықтарым бар. Үйде отбасыларыңызбен отырып, халлей шоколадымен, бля. Мен, короче, тыквенные семечки дейді. Аттағы затқа ештеңе таба алмай жатырмын. Осы тыквенные семечки менің ең бірінші, екінші затым болады. Аппақ заттарды молочный заттан іздеуім керек сияқты. Чалаптан алып берші маған бір чалап. Нет, чалап по-жесткий. Бір чалаптан. Таң берейін ба одан? Таң чалап емес, көреміз. Чалаптан берейінші. Дерзкий. Максимді алып Максим. Чалаптан алу керек болып. Чалаптан жестко. Шалпылдатып тұрып ішу керек қой, ә? Кефир живой дейді ғой, ни хрена себе, немене береді? Мына қап-қара немене? Амиран Сардаров. Мә, мен жейтін ештеңе тапқан жоқпын негізі. Е, ана творог алсам болады ғой мен. Алып берші, Елдар. Қайсысы? Жасыл ғой. Ой, бақ қой. Қарасай. Иә. Артын қара, артын қара. Әне, мә. Әйтеуір жейтін бірдеңе таптым. В общем, жігіттер. Короче, біз деген не алдық? Аты не мынау? Смузи десең. Всё. Салфетка. Бүгін өте көп зат жейміз. Бір чалап алдым. Содан кейін мынандай бір творог алдым. Мен мынандай білмеймін не екенін, тыквенный семечки егетін ба? Және мынандай аппақ шоколад алдым. Мынау негізі бежевый ғой. Мынау жейді, Руслан жейді. Алып. Руслан жейді онда екеуін. Сырок алып, короче. Мына кофе. Актимель. Білмей тұрмыз енді мынау бежевыйға жата ма, жатпай ма? Сен не алдың, Эльдар? Шоколад, темный шоколад, кока-кола. Қара кола, зеро. Болды, басқа ештеңе. Нихуя жоқ, таппай қалсам ештеңе. Короче, қазір мынандай творогпен іші де қара дейді ма? Іші де қара демеді. Іші де қара деді. Ондай болмайды ғой. Желательно шығарамыз. Желательно дедім енді. Біз бәріміз іші сондай емес қой. Сыртына байланысты болады. О, мынандай ғой. О, өйстіп жей ма? Болмайды ғой, отырды ғой. Жемедім ғой мен. Чайнап-чайнап көремін ғой, жұтпаймын ғой. Мына чалаптан ішіп көрейікші. Не деп ойлайсың чалап? Дәмі қандай деп ойлайсың? Бір шұбат сияқты бір нәрсе деп ойлап тұрмын. Шығып тұр. Мынадан кейін ішің өтеді ғой примерно. Мынадан кейін туалетке. Жедің бе сен? Жоқ. Болмайды ғой, бля, жігітті. Ебать, болды. Долбоеб. Ебать, мынау ағып отыр. Жема, болмайды ғой. Бля, аузыңа салып. Болу керек қой. Бол, сен жеңілдің. Иә, бұл жеңілді ғой, ә? Жеңілдім. Мынау не болып кетті? Чалап жейді екен. Ненің дәм шығып тұр? Жаман. Су қарасың ба? Нені? Примерно ненің дәмі? Нормально негізі. Шалаптың дәмі ғой. Қымыз сияқты. А, нормально. Салфетканы бекер алмаппыз ғой, жігіттер. Мұндай затпен хуй шыдайды. Қара чипс алу керек, фикс прайсқа барып. Қап-қара вообще. Чина, черт. Нахуй жедің? Бля, дохуя заты бар ғой, қарасаңшы. Мен жарайды, мен жесем түсінетін шығар. Мынаны қарасаңшы. Йо. Короче, мынаны алдым мен. Аштым. Көрдім. Қандай екен? Нең дәм шығып тұр негізі? Сезбедім деп тұрмын. Ой, өтірік айтпашы, дайыр. Ауырып тұр мен қазір, коронавирус. Тілімде тұр ғой, бүйтіп әлі ше. Асқазанымда жоқ қой бұлар. Бітті ма видео? Ең бірінші неден бастайын деп тұрсың? Ең бірінші бесін серый десе. Толып кетті ғой заттар. Мынаның іші де фиолетовый ғой. Үлгерді ғой жігіттерің. Сен ақ затпен қолданып долбоеб. Жеп атқан жоқпын. Кетіңдерші болса. Ашылуы қиын екен, достар. Неге ұқсайды? Төгіліп жатыр ғой, бля, бүткіл зат төгіледі екен. Мынаны мен. Нормально, нормально. Мынаны негізі Руслан да жей алады ғой. Негізі иә, жей алатын ғой сен, Руслан, білесің ба? Істеп көр, Руслан. Ұтылды. Лаптыре ұтылды. Ұтылдың сен, давай. Болмайды ғой жеуге. Сыртақ қой, бауырым де. Артынан ұрып жіберді ғой, асқазан білмей қалды. Болды, достар, Чина мен Руслан да ұтылды. Бұлар, короче, видеоға қатты серьезно қарамай тұр ғой, примерно аш. Мә, ұсташы, менде жейінші, заебал шығып кетті ғой. Біз коладан бастаймыз. Ішіне карточка шықса, иә. Жігіттер, фольга керек па? Қалдырып қояйын ба? Ауыз тиесіңдер ма? Ах, бля. Еба. Мен қараңдар. Қара, қара, қара. Тағы да қандай видео көргілерің келеді? Комментарийға жазып кетіңдер. Тема ұтылып қалды мына, жеп отқан қара. Долбоеб, ақ қой мынау. Өзің бере салдың ғой, бежевый цветті. Маған салшы. Жоқ, негізі. Ой, бля. Мына цветінің өзі қарасаңшы. Негізі, қарама бердің ғой. Мына цвет қандай? Ой, бля. Иди нахуй, болмайды ғой. Сатып алғанда көрмедің бұның ішін жабық тұр. Сол ғой, блядь. Қарасаңшы, заты бежевый ғой. Іші де бежевый, жейтін затың. Болды, ұтылдың, Тима. Жоқ. Ой, бля. Комментарий жазып кетіңдерші. Комментарий жазып Ақ пен бежевыйдың цветін қараңдар, жігіт. Жедің болды, жеп, дәмін татып. Сука, сендер түсірмеймін дедіңдер ғой. Сен де түсірдің ғой бәрін бағана. Мына жеп көрші дедің, ұтылып басында берген. Иә, өзің де жеп көрейінші деп бәрін сен алдырып жіберді олар. Болды, мен ұттым, мә. Короче, мен ұттым сонымен. Болмайды бұлай. Жасасын, ұттым. Жоқ, по факту. Ойлан, айтып көріңдерші сендер, дұрыс болды ма, дұрыс болған жоқ па? Менің ойымша дұрыс емес деп ойлаймын. Сен қарасаңшы, бежевый, ақыл сен де баға бердің ғой Русланға. Видео сорвайшы, қойшы. Маған беріп отырмын. Признай свой поражение, Темірлан болады. Жарайды. До конца жемеймін, жігіттер, мен нан дұрысын айтып қойып кетсең. Маған берді қазір, ақты жемедім. Көрдіңдер ма? Значит, екінші орын. Екінші орын болып тұр. По факту. По факту тру деп жігіттерің тру түсіреміз. Жігіттерің наемщик қой бәрі. Мына жаққа келіп отырып бәрін қопарып тастаңдар. Русланға бір джинсы ұнап қатты. И сол джинсы еді. Асыра сілтеп айтпапты. Біз мына жақта сөйлесіп отырып, по факту бір нәрсені таптық, короче. Бағана үйден шығып бара кезде... Үйден шығып емес, кірген кезде. Ей, шығып барды, мен бүйтіп кеттім ғой сен. Үйден шыққан кезде біздің үйдің жанында черешня өседі, қып-қызыл. Қып-қызыл черешня өседі. Қара емес, қып-қызыл черешня өседі. Оны доказать алмайсыз сен, по-любому. Соны Эльдар жеген. Жедің. Қара тісің қызыл болып тұр даже. Айтшы. На, на деп қойып кетсең. Жеген жоқ. По факту онда мен ұтып тұрмын ғой, мен соңғы. Жеген жоқпын. Бағана үйден шығып бара жатқан кезде по факту мен ұттым. По факту. По факту сен ұтылып қалдың ғой. Камераға түскен жоқ қой, доказать. Жоқ, маған дейін сен уже черешняны жеп қойдың. Көрмеді ғой бұлар, көрмеді ғой. Соны айтсам болды. Может, қалжыңдап айта салған шығар. Әйтеуір қолым жуғанын білемін, әйтеуір сумен. Сен көрдің ғой, сен іштің ба дедім, жоқ дедім. Жеді ма Руслан черешня? Үйге келе жатқанда келе жатқан көшеден мен футбольный. Футбольный кеше кола ішкен. Оның алдында мен ешкем. По факту кеше сен кешке тамақ жедің, басқа түс. Я борщ жегенмін, қызып қызыл десе. Ой, заебал жоғалтшы бля. Ой, шырып жіберді ғой. Отылсаң, нормально ұтылсаңшы. Заебал шығарып жіберді ғой, натуре. Кетші бар, джинсы алақ біз. Мен ұттым негізі заебал. Қайсысы тұрсың? 10 мың тұрмайды екен ғой, 12 мың тұрады екен ғой. Ну, 2 теңге бересің. Ала салайын. Че, негізі по факту мен ұтып тұрмын ғой. Иди нахуй, мен ұттым. Чина анан алам дейді ғой, мына жақта бірдеңе. Тия дейді. Не алайын дейсің, Чина? Джинсы. Анан әпеш. Алып берейін ба? Ұтқаным үшін. Нихуя, сука, ұтпадың сен. Бля, мен ұттым. Ұттың ғой, бля. Признай поражение. Немене бақа ұқсамай. Сен черешня жедің ғой. Үйге келе жатқан кезде үйге бастаған жоқ бізде. Басталды, айтыңдаршы. Давай спорим. Келген кезде басталды ғой. Короче, оценить етіңдер джинсыны Русланның. Әдемі тұр, ә? Осыны аламыз Русланға. Мына жердің охраннигі менің подписчигім ғой, прикинь. Келеді ғой. Әдемі тұрады екен джинсы Русланның анау. Болды ғой, алып тұр екен ғой. Болды ғой. Сен қарашы, нормально ма? Менің не ұқсайды екен, ә? Короче, мен өзім джинсы ала салдым, жай кетіп баратып ала салатын заттар ғой бұлар, мелочь заттар ғой. Короче, Тимана 1900 теңгеден ана берші. Болды, видео осымен аяқталды. Каналға подписаться етіп, лайк басуды ұмытпаңдар. Сендермен болған Руслан және де Эльдар және де Чина. Сендерге видео ұнады деген ойдамын. Бізбен қызықты күндеріңді өткіздіңдер деген ойдамын. Сау болыңдар. Күндер ма гей ғой, Эльдар? Давай, прикинь.